Армысыздар ағайын, бүгінгі жастарымыз қандай табыстау жатыр? Еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін қалай күн көріп жатыр? Соғын сұрағын бүгін білеміз. Кешіріңіз, сізге бір сұрақ қойып жерсем. Сіз қандай жұмыс жасайсыз? Табыс көзіңіз қанша? Я мен ресторанда официант болып істеймін, ақшам өзіме жетеді. Аха, керемет. Сонда сіз қай уақытта үй алып, көлік алмақшысыз? А мен әлі студентпін ғой, ертең оқуым бітіріп ғой, Құдай қаласа аламын ғой бәрін. Болма, сау болыңыз. Сұхбат бергеніңізге рахмет. Сәлем жігіттер, сіздерге бір сұрақ қойып жерсем. Аха. Сіздер қандай жұмыс жасайсыздар және де табыс көздеріңіз қанша? Мен өзім Binance крипто биржасында жұмыс жасаймын. Өте керемет. Binance дегеніміз не, толығырақ ақпарат берсеңіз және ол қай жақта бар? Аха. Binance өзінің жұмысын, яғни криптовалюталық биржасын қазіргі таңда Астана халықаралық қаржыландыру орталығы арқылы іске асырып жатыр. Бұл дегеніміз енді криптовалютаны сатып алу жеңілдеді. Одан бөлек банк картасы арқылы сатып алуға да болады. Өзіңіздің қаражатыңызды дәл осы банк картасы және биржа арқылы шешіп ала аласыз. Өте керемет. Осы саланың қанша түрі бар? Қазіргі таңда жергілікті крипто биржаны қолданушылар арасында криптовалюта мен токеннің 21-ден астам түрі бар. Осы 2023-тің соңына дейін 100-ге жетеді. Өте керемет. Бұл сайтқа қалай тіркелуге болады? Қалай табысты ары қарай жүргізуге болады? Өте оңай. Ссылкаға өтіп жай ғана регистрация жасайсыз. Одан кейін сауда комиссиясы үшін сізге 20% скидка беретін болады. Өте керемет, сұхбат бергеніңізге рахмет. Ал сіз қандай жұмыс жасайсыз? Ал мен мына жігіттен енді үйренемін. Өте керемет, заман дамып жатыр, адамдар бір орында тоқтап қалмайды. Әрине, бай болайық, өсейік, өнейік. Сіздермен бірге болған Александр Дринченко, Күлімкөз Көрерменова, Как будто ТВ үшін. Просто ана ойлашы, олар мені келін емес, үйлеріне құл боп жұмсау үшін алып алған ғой. Үйдің түрлігін істе, ананы істе, мынаны істе деп. Соның барлығын біріп аламын да, жынданып, үйдің есігін тарс жауып, сыртына құлтап кетіп қалдым. Сен не аптырсың, қайда кетіп барасың? Кеше келсем, ана екі қыз, Индира мен Айгерім бар ғой, бүкіл заттарын жинағанда кетіп қалған ғой. Еще продуктына кеткен ғой. Ужас. Мен сол екі қыз келген кезде квартираға жақтырмап едімші, екеу дейтін, вообще өзімен сыпылдап жүретін еді ғой, лас салақ қыздар еді ғой. Уже сосын не болды? Сосын азанда ұйықтап жатсам, хозяин келеді да, квартираның ақшасын төлеңдер дейді, босатындар болмаса шығындар кетіндер дейді. Квартираның хозяиндерді страшно көткенше, жанам ойындамаш, ең бастысы сенің қасында магрипышка бар ғой, бәрі ситуациядан шығып кетеміз, как квартира іздейік екеуміз, иә? Мен қай квартира іздеп сторисіме салам, сен мына жақтан іздей бер. Сәлем достар, домалақ бастар, қалайсыздар? Біз Анель екеуімізге жаңа квартира керек болатыр. Жаңа квартирада барлығын басынан бастап, жаңа өмір, жаңа мақсаттарға қол жеткізгіміз келіп жатыр. Сол себепті квартирасы бар жандар болатын болса, маған дайректке жазыңыздар, болмаса астыға номер қалдырып кетем. Сол номерге хабарласыңыздар. Давайте. Ужас, сонда сөйтіп кетіп қаласаған ба екеуі? Мен менің нәскиімді кетіп қалмап па екен? Білмеймін, нәскиімді. Қазір. Алло? Я, екі қызбыз ғой. Аха, бір уютный квартира болса бұл. Қанша бағасы? 500 мың? Жынсыз ба ағай, үстіне миллион қосып машина сатып алып, машинада тұрмаймыз ба одан да? Давайте, звондамаңызшы вообще. 500 мың дейді, ужас, ойлашы. Ужас, ана екеуіне қаттан алып тұрмын да, сен до конца қасында мағрипаның бар екен, ұмытпа, мен бар кезде, вообще уайымды, қазір. Алло? Я, біз екі қызбыз. Күшті квартира болса екен, бағасы қанша болады? Аха. Все. Болдың да, келістік. Адрес жіберіп қойыңызшы маған WhatsApp-та осы номерге. Аха, давайте. Не дейді? Қанша дейді? Квартиралар қазір қымбат, квартираның бағасы 300 мың болады дейді. 300 мың?
Бұнда қыздар алу керек шығар, е? Иә. Бұнда. Как раз бізде жұмыста екі қыз бар, и олар квартира іздеп жүрген. Соларға айтайын мен. Иә, сен соларға хабарласың. Главное, андай сасық, үстері лас, әбіршіп кеткен, салақ, андай тамақ іте алмайтын, темекі шегетін сондай қыздар болмасын ше. Ондай адам бар ғой. А? А, жоқ, ондай қыздар емес, негізі жақсы қыздар. Онда мен қазір адрес сұрап алып жіберемін. Екі қыздар сразу квартираға келе берсін, иә? Хорошо. Төртеуміз күшті өмір сүрейікші, өзіміз лучше подруга болайықшы. WhatsApp-тан сразу группа ашып тұрсақшы, иә? Қош келдіңдер. Қыштан үйлерім. Ал қыздар, қош келдіңдер. Үй осы. Ең бастысы темекі шегу, арақ ішу, артық адам әкелу болмас. Қарша? Сонда қазақтың қара домалақ қыздарын сондай деп ойлайсыңдар ма? Жалпы айтып отырмын. Ана квартираның ақшасын кешкеден қойыпсаңдар. 150 мың білесіңдер ау. Мә, кілттерін мен асығыспын. Мен толтыру керек. Мен екі айтықын қосып айттым ғой саған сразу. Да? Иә, мен сендерді алдамаймын ғой, жынысыңдар ма? Фу, мен үстім сасып тұршы, кіріп тұршы қалды солай. Подругаларыңа звондадың ғой, иә? Иә, звондадым. Келе тұр ма? Аха. Күшті үй алып алыппыз ғой, иә? Мә, балкон бар. Сонда квартираның ақшасын кешкейін беріпсіңдер дедім ба? Иә. Не бізді ақша басып жатыр деп ойлай ма солар? Или ақша шығаратын аппарат бар ма екен екеумізде? Білмеймін бар ғой. Банкте істей ме екенбіз или әлде? Сенде хотя бы жұмыс бар ғой, менде жұмыс та жоқ қой. Давай онда саған жұмыс іздейік. Сөйтейікші? Иә. Жұмыс іздейікші ма? Қыздар кел. Қыздар. Жақсылап күтіп ал, иә? Хорошо. Сәлем. Привет. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Күшті. Келдір, кіріңдер. Как раз шай ішіп отырып жүріңдер кухняға. Қайда кухня? Привет! Екей, қалайсыңдар қыздар, амансыңдар ма? Ой, қош келдіңдер, отырыңдар. Бұл біздің Анель екеуіміздің сіздерге арнап алған үйіміз. Енді біздің бәріміздің ортақ үйіміз ғой. Күшті үй алып қойдық. Евро, ремонт, ванна, туалетін көрсеңдер. Вообще қызық қоясыңдар, не қарсыңдар. Күшті. Таныс қояйық, менің есімім Мағрипа. Әйгерім. Әйгерім. Махаббат. Махаббат Мағрипа. Күшті. Қыздарға шай берсейші ма? Сосын қыздар мен тазалық дегенде өте қатты жақсы көретін адамым да, жаным жақында сондай ше. Үйде ванна тесігі бітеліп қалыпты, киімдерім шашып жатыр, потом жинай салам, үйге ішіп келу, шегіп келу, мас болып келу, ваннаға құсу, той жерге құсу, бұтшын шығар, ондай болмасын ше. Анель біледі ғой, Анель айтқан шығар мен туралы. Иә, иә, айтты. Иә. Мә, Мағрипа, сіздің ана инстаграмыңызды қараймын ғой. Такая прикольная қыз екенсіз ше. Иә, бар сондай. Өмірде демейсіз. Өмірде? Енді камера сұлулықты бере алмайды ғой. Шашыңыз шы, өзіңіздікі ма? Шашым әжемдікі. Қыздар күшті сендер. Қыздар не ғой, сыртта мен жұмыстарым бар, соған шығып келсем, киімдер келгеннен кейін өзім реттестіріп аламын жөн ба? Е, жақсы. Давай. Хорошо. Всё, давай. Махаббат абайлап жүр, иә. Дворда біреу-міреу тиісіп жатса, Мағрипышканың подругасын деп айт. Всё, хорошо, қыздар. Рахмет. Давай. Давайте. Телефонымды апер жүресің ба? Шай ішіңдер қыздар. Басқа не жаңалық, күшті жетіп алдыңдар ма? Қазір осындай өтірікші балгерлер көбейіп кеткен ғой ше. Адамдарға өтірік болжам жасап береді, ақшаларын алып отыр ғой. Ужас. Сондай көбейіп кеткен қазір блогер балгерлер. Ужас. Қыздар, давайте тауға шығып пикник жасайықшы, өзіміз қыздар болып отырайықшы. Пикник? Осы пикник деген білесіңдер ма қыздар? Пикник деген үйден продукты тамақ жасап алып шығып, соны тауға барып жеп, әбіржіп, ыстықтап, терлеп, мал болып үйге қайту ғой. Мағрипа, шай ішіп отыр ғой. Іше берсе шайыңның ішінен кіріп терлеп кеткен жоқпыз ғой. Айтпақшы қыздар, бүгін сағат 12-ден кейін Махаббаттың туған күнін істейміз. Махаббаттың туған күні ма не? Не, дұрыс болды ғой. А, души ішетін болдым ғой, көптен бері құқыным кеу, ішкім кеп жүрген ғой, бір пот болмай жүрген ғой. Ішікше қыздар бүгін а, души мас болып, есімізді білмей, андай таңертең тіс жуып отқан кезде құсып қоятындай болып ішікше. Ойбай, ішін хотя бы бір екі бокал вино ішетін шығармыз. Бір екі бокал не ар емес, не бер емес болып қалады ғой. Есімізді жоғалтып, ақ отауға барып, абыройымызды ақтарып ішпейміз ба?
Сүйтек шы, қыздар. Өрс мағрипа. Қыздар, тек қана үшіс емес, подарк алып, стол жасау керек біз ғой. Кісетті, как минимум, 20 мыңнан жиналсақ ше? 20 мыңнан? Менде бір идея бар. Сәлем достар, домалақ бастар, қалайсыздар. Бүгін мен ерте тұрдым, себебі аталарым аян берді. Менің негізі аталарымның барлығы билер болған, ол кісілер маған айтты, қазақты құтқар деді. Сол себепті бүгін кез келген сіздердің сұрақтарыңызға осындай карталар арқылы сіздерді жауап беріп отыратын болам. Атам айтты, барлығына тегін көмектесті деді, бірақ шынымды айта салайын, қазір тегін еш нәрсе жоқ. Сол себепті әрбір сұрақтың құны 2000 теңге болады. 2000 теңгені астыдағы көрсетілген Каспиголдқа жіберіңіздер де, сұрақтарыңызды қоя беріңіздер. Барлық сұрақтарыңызға жауап берем. Болашақ, осы шақ, өткен шақ, бастауыш, баяндауыш, барлық сұраққа жауап бере берем. Не дейді? Ақтау қаласынан есімі Малина, ОБТ-дан таңдау пәнім ағылшын тілі, ОБТ-дан грантқа түсе аламын ба дейді. Аха, қазір ашып көрейік. Ой, Алина. Алина, өте-өте қиын, аталарым айтып атыр, көтін қысып физика таңдай салмай ма деп жатыр. Тем более биыл ағылшын тіліне грант өте аз бөлінді дейді. Елуде-елуде дейді, өзі көрсін деп атыр ары қарай. Так, сұрақтарды қоямыз, Каспиголдқа жібереміз, тоқтамаймыз. Екі сирім жоғалып кетті, қалай тапсам болады дейді. Аха, қазір сиріңізді қарап көрекпіз. Ооо, мен сіздің сиырыңызды көріп тұрмын. Сиырыңыз айдалада ақ отау, аузы мұрны жоқ отаудың жанында жүр. Қара сиырым қарап тұр, қызыл сиырым жалап тұр. Таулат, уайымдамаңыз. Қиын екен бірақ, андай ұзақ жерде жүр сіздердің. Так, не дейді? Ой, мынауың жұмбақ қой дейді. Достар, домалақ бастар, бұндай хейтерлерге мән бермейміз. Ауыздарыңызды жауып отырыңдар. Тездес, жағдайларыңыз өте қиын, мен қазаққа көмектесуге келдім. Так, сұрақтарды қоя берейік. Так, на жақта не дейді? Жігітім көзіме шөп салып жүрген сияқты, соны тексеріп беріңізші дейді. Аха, хорошо, қазір. Маған жігітіңіздің номерін жазып жіберіңіз, мен қазір оны анықтап берем, сіздің көзіңізге шөп салып жүр ма, салып жүрген жоқ па. Жігітіңіздің номерін жазып жіберіңіз. Аха, жігітіңіздің аты кім? Берік, аха, қазір. Алло, Берік, қалайсың? Өткенде сен бір кафеде шөт төлеген ғой, сол жерде официанттан алғам номеріңді. Ешқандай жерде шөт төлемедің ба? Жоқ, хотя бы өміріңде бір рет болсын шөт төлеген шығарсың. Төлемедің ба вообще? Давай. Айналайын, қарындасым, на жігітке вообще жолама. Өмірінде шөт төлеп көрмеген жұмот адам ғой мынау. Ертең сен маған үйленсең, мойныңа шығып алады, өзі жұмыс істемей жатады, сен жұмыс істеткізіп қояды. Не дейді? Өзіме де сондай жігіттер ұнайды дейді. Ой, сорлы, ертең 40-50 жасқа келгенде отырасың, астарлы ақиқатта ма бір жерде. Күйеуім күніге ұрады, соғады, ішіп келеді, мен жұмыс істеймін, ол жұмыс істемейді деп. Достар, домалақ бастар, қыздар тыңдап алыңдар, маған апаларым айтып жатыр, қазірден жігітті дұрыстап таңдаңдар, тауық махаббатқа сенбеңдер деп жатыр. Давайте, сұрақ қоямыз, ары қарай Каспиголдқа номерге ақшаны жібереміз, давайте. Мына жерде не дейді? Так, күйеуім қатты ішеді дейді, соны келіп үйге кеп емдеп бере аласыздар ма дейді. Ойбай, мен ондайды өлтіремін ғой. Үйіңізге барып, күйеуіңізді емдеген кезде, күйеуіңіз датова ішкені бұлай тұрсын, басында тақия, қолында құманы бар, ассалаумағалейкум жан-жарым деп сені күтіп алатын болады ғой. Бірақ оның услугасы сәл қымбаттау болады, үйге барып емдеу 20 мың теңге. Если келіссеңіз, маған жекеме жазып жіберіңіз. Сұрақтар қоямыз. Аха, келістім дейді, қазір адрес жіберем дейді. Құрметті достар, домалақ бастар, маған аталарым енді барша қазаққа көмектесті деп жіберген болатын. Бүгін үлгергенімше барынша сіздерге жауап беріп отырдым. Қалғандарына ертең көмектесетін болам, себебі бүгін планеталар қисық тұр. Давайте! Мағрипа, жындысың ба, үйтіп адамдарды алдауға болмайды ғой? Қыздар мен кімді алдап отыр екем? Барлығы шынайы, аталарым айтып отыр, қазаққа көмектес деп. Көмектесуім керек, барлығым шынайы болжап отыр мен. Ой, өтірік айтпашы. Екеуінің кешке не істейтіндерің болжап берейін ба мысалы? Болжап берш. Екеуің кешке туған күнде өліп мал боп ішіп отырасыңдар. Қыздар, күлкілі емес болса күлмей ақ қой онда. Қыздар,
атам қазақ білесіңдер ме, не деп айтқан, Абай атамыз не деп айтқан білесіңдер ме, есектің артын жуып болса да ақша тап деген, мен қазір ақша тауып келем. Сендер бар ақшамен үйге продукт алып, дастархан жасай беріңдер, түсіндіңдер ме? Давай айтты. Кешікпей Мағрипа? Кешікпейміз, не үйіміз жоқ дейсің ба, келеміз. Қызық шығасың, бір тұрғашы. Мау, не сенді? Өмірі қашып жүреді. Артынан біз жинаймыз. Айта беріңіз. Туым, арақ деген бәле болып бар ғой, кәдімгі 10 жыл болып бар ғой, осы арақпен алысып келе жатқанымыз бар ғой. Тыныш үйде жатып өзінен өзі ішсе болады ғой. Жоқ, кеп алып, ше кәдімгі үйдің мазасын алып, бала шағаны қорқытып, мені үркітіп, мені ұрады ғой, ше білесіз ба? Ужас. Қойдырып беріңізші соны. Не істеп жатыр қазір? Үйде жатыр, бір сағат болды ұйықтап жатқанына. Ұйықтап жатыр ғой, иә. Үйде шал қорақ бар ма? Бар, оның үшін. Просто аталарым айтып жатыр да, керек болады қазір деп жатыр да. Сіз маған ақшаңызды беріп қоя салыңыз. Аха. Аха. Мен қазір ішке кіремін дағыны. Білдіртпей өзім барлығын емдеп шығам. Одан кейін сіз мен шыққаннан кейін түк білмегендей, түк көрмегендей ішке кіре саласыз, жарай ма? Болды. Уайымдамаңыз. Іске сәт, мен қазір кіріп шығайын. Күйеуіңіздің аты кім? Болат. Болат? Болаттардың бәрі ішкіш па, немене бәле? Уайымдамаңыз, жарайды қазір. Ей, алғаш Болат, тұр ұйқыңнан. Тұр оңбаған. Бісміллә, кет, кет! Ей, жиіркенішті алғаш десе, қалайған аузыңнан андай сөздер шығып тұр. Оңбаған алғаш десе, сен алғаш болып өстіп жатасың, ертең алғаш болып тірілесің. Біз саған қанша ескерттік арақты қойды, мына орақпен басыңды. Ұрып алайын ба қазір осы жерде? Кешіріңдерші, уәде беремін. Енді ішпеймін. Уәде беремін. Мен түзелемін, өзгеремін. Ей, ешқандай мүмкіндік жоқ саған алқаш десе. Жұрттың әйелдері жадырап, жайнап, әдемі болып жүр. Ал сен әйеліңді жұмысқа салып қойып, ұрып, азаптап өзің үйіңде ішіп жүрсің алқаш. Осы күннен бастап әйелімді қолыма алақанымда ұстаймын, аялаймын. Шынайтам, өте беріңдерші, бір мүмкіндік беріңдерші. Ей, сенің таңертең ұйқыңнан оянғаныңның өзі мүмкіндік саған. Оңбаған десе алқаш жиіркенішті бәле. Жұмыс істемейсің бе одан да? Болды, істеймін, өзгерем. Нанұрсын. Нанұрсын дейді, о, пацан десе. Тұр орныңнан. Тұр орныңнан. Акуна деп айт. Акуна. Матата деп айт. Матата. Матата, жанымды ала көрмеші. Өшіріңді алқаш. Тимон деп айт. Тимон. Пумба деп айт. Не болды? Енді ішпейді, отвечаю. Қалай қойтырдыңыз? Просто мені көргеніңізді айтпаңыз, мен болғанды ешкім білмесін, үйге кіре беріңіз. Аха, мен кеттім, қазақты құтқаруым керек барып. Жақсы. Болат, не болды? Жан, осы уақытқа дейін істеген қорлықтарым үшін кешіріп жаным, я? Мен енді уәде беремін, арақ ішпейтін боламын. Шын айтам, отыр жан. Кешіресің ғой, я, жан. Точно соңғы рет ішкенім ба? Соңғы рет, уәде беремін, ішпеймін. Точно қоясың ба? Иә, точно қоямын, ішпеймін. Бұл жан, кешіремін, кеш. Әйтеуір аман қалдық қой. Сәлем достар, домалақ бастар, қалайсыздар? Бүгін мен бір алқашты емдеп келе жатырмын өзімнің методикам бойынша. Егер де сіздерге сондай бір көмектер керек болса, хабарласыңыздар. Мен барша қазақты құтқаруға келдім. Давайте. Апа? Апа, келіңіз көмектесіп берейін заттарыңызға. Ой, айналайын, рахмет. Өркенің өссін. Қай жерде тұрасыз? Алыс емес. Қазір өзім көрсетіп жүре бер. Немерелеріңіз, балашағаларыңыз жоқ па? Ой, бар ғой. Бәрі жұмыс демес па? Мен өзі үйден көп шықпаймын. Мына күйеуім қайтқалы бері осы продуктіге анда-мында бір шығам болды. Дұрыс екен. Мына жерде ма? Иә, міне, міне жақын қалды. Аха. Мен осы Мағрипаның кімдері бар ғой? Өмір бақи жиналмайтын жер всегда шашылып жатады ғой. Сасиды ғой шо. Мә, айтпаш, мен Мағрипаға түсіндіре алмай қойдым. Мына киімдеріңді жуып, бүктеп жүр деп.
жынданғанның бүкіл кемдерін жұлып тастай ма? Неге бөлек? Қойшы тасташ, ерте мағрип айтса, мен сасық кемдердің атам десе не дейсің? Ну да, одан мұндай шығады. Хотя бы туған күні қашан дезодорант алайықшы, пожалуйста. Еще шоткасы жоқ адамның не деп күтесің? Кешке төртеуміз ақ болып отырамыз ба? Мә, білмеймші. Махаббат бір досына келетін шығар. Мағрипа кешті бұзбасы болды. Мағрипа бар. Вот тасташ, сымпыш. Содан ол кезде қазіргі заманда емес, бай кедей деген жоқ. Бәріміз бірдей болатынбыз. Жұмыссыздық деген тіпті атымен жоқ. Қыздары тәрбиелі, жігіттері мінезді болатын. Апа, жақындап қалдық па? Жақын қалды міне. Қолдарым үйіп қалды да, просто ше. Ей, жарайды, шыдашы мұны кеп қалдық. Жақын қалды. Атаммен қалай таныстыңыздар? Тик-токта десем, әй, ол кезде мен бар, о жас болатын. Жаңадан оқуға келгем. Атаң болса, уже оқуын бітіріп жұмыста жүрген. Мені бір көргеннен алып қашты қой. Содан сол үйде қалдым келім болып. Содан екеуміз 42 жыл тату тәтті өмір сүрдік қой. Қалай сонда бір көргеннен бақытты болып кетуге болады, апа? Қазір міне жаңғыз тастап кетті ғой. Жаңғыз тастап кетті дегенде басқа кемпірлерге кетіп қалды ма? Қумашы, қайтыс болды дейін. Ой, ата махаббатқа берік болған екен да. Сонда бір көргеннен бақытты болып кеттіңіздер ма солай? Ой, сол кезде қызым. Қыздар да қарапайым, ұлдар да қарапайым еді ғой. Қазіргі қыздар күйеулеріне, жігіттеріне талап қойып жатқандары. Анау керек, мынау керек деп қара бастарын ойлап жатады. Сол үшін қазір ажырасу да көп. Күйеулеріне ананы әпер, мынаны әпер, маған соны жасамадың, міне. Еще қазір қыздардың бәрі андай өздері дымнан хабары жоқ болса да әйтеуір махр дегенді біліп алған ғой ше. 150 миллионның машинасын әпер, двухкомнатный квартира, трехкомнатный квартира алып бер деп. Айтты. Сіздер сияқты. Сіздер сияқты қыздар қазір жоқ, апа. Махрге не сұрадыңыз өзіңіз? Түк те сұрағам жоқ. Әйгерім, Мағрипа вообще телефон алмай жатыр ма? Сол примерно ақша таппай жүр ау деймін. Сосын келіп отыра салмақшы шығар. Ал басты Мағрипа өмірі естеді ғой. Айтпақшы, подарка не істейтін болдық? Еще подарка бар ғой. Давай скоро стипендия түседі, соған подарка алайық. Махаббат түсінеді ғой, түсінігі мол ғой, Мағрипа сияқты емес. Жүр, онда кеттік кейін қалайық. Да? Кеттік. Жан, қыздармен тұрған қалай екен? Жақсы, бірақ кейде жаман. Сен Мағрипа деген подругаң бар ғой, сол тәуіп болып кеткен ба? Не болды? Жаңа прямой эфиріне кіргенімен балгер болып отыр ғой. Ой, ол ойына не келеді, соның бәрін істей береді. Сен прямой эфирінде не істеп отырсың оны? Жай подписанмын ғой, жалпы кірген ғой эфирге жаңа, сосын көрдім. Мен история саламын, пост саламын. Сен соның біреуіне комментарий жазбайсың да, сонда Мағрипа прямой эфирге кірсе, қарап отырасың ба до конца? Ой, Мағрипадан қызғанбайтын шығарсың, қойшы. Мен сен қай жерінді қызғанам? Сен өзіңді бір қызғануға тұрарлықтай адаммын деп ойлап отырсың ба? Сен сияқты миллион жігіт бар. И вообще бар ғой, сен менің көз жасыма тұрмайсың да. Тыныштық па? Жап жақсы бастап келе жатырмын ғой, не болды? Жоқ, келгелі бері Мағрипа, Мағрипа деп отырсың ғой. Жігіті бар ма? Қай жақтыкі? Балгер болып кеткен ба? Не әңгіме сенікі вообще? Енді ол жынды қыз ғой, сол жынды қызбен қалай тұрып жатырсың, бір түрлі емес па деген ма? Сенің шаруаң қанша? Кетші бар ары вообще. Ёп, твоя мама, айт Мағрипа. Ёпыша, мать Мағрипа, надоело уже, честно. Алмасы, қай жылдар екені есімде жоқ. Ол кезде мен жас қызбын ғой. Апа? Апа деген сайын болды уже. Ары қарай таксимен немесе автобуспен барыңыз, шаршадым. Әні келатық, міні келатық деп. Қордайда жер жүріп тұрсады, қой почти.
ренжімеші. Міне келдік қой. Кәні, кәні үйіңіз. Міне үй, міне тұр. Ой, апа сізде. Апа үлкен кісі деген сайын, әңгімен жібереді деген сайын өтіріп пере береді кесе. Түкті өтіргі жоқ айналайын жүр. Міне үйге кіреміз. Осы ма үйіңіз? Осы. Міне үй. Мама! Мама! Апа? Жағдайларыңыз төрт бір жүкен ғой, апа? Кезінде атаң жасап беріп кеткен. Мә, күшті, ата молодец. Ата номерін берші, жерден қазып алып жүріп алайын ары қарай. Ой, қойшы сен қызды, айтпайтының жоқ. Мә. Жер жүгіріп шай ішейік. Күшті, қой. Үйлеріңіздің алдында фонтан бар ма іші? Живой фонтан. Апа, еңіз күшті екен ғой кәдімгідей. Неге өзіңізге енді жеке қызметші алып алмайсыз? Дүкенге барып келіп жүреді, жұмысыңызды істеп береді, сізге де қарап қояды арасында үй жинайды деген сияқты ғой. Өзім де ылғи соны ойлап жүремін, бірақ қорқамын. Қазіргі адамдардың пиғылы жаман болып кетті ғой. Иә, абайлау керек апа негіз, адамдар апаға сынып кеткен қазір. Иә, мына түріңе қарасам өзің жап жақсы қыз сияқтысың. Не істейсің? Жеке бизнесменмін ғой апа мен. Не бизнеспен айналысасың? Нақты қандай бизнесмен айналысатынымды әлі қараған жоқпын. Бірақ өзімді бизнесменмін деп айтамын бәріне. Әй, онда сен маған жұмысқа келсеңші, менің көмекшім болып. Өзің әңгімені де жақсы айтатын сияқтысың. Екеуміз подружка боламыз. Апа, әңгімені өлтіремін ғой менші. Әңгіме айтқан кезде әңгіменің майын тамызып, мынандай астына тарелкасын қойып қоямын да, тарелкаға толған майға бауырсақ пісіріп беремін сізге. Жарайды апа, мен тұрайын, бүгін мен подругам туған күні, сыйлық алуым керек, туда-суда жүруім керек, жұмыстар бар. Өй, онда сен тұра тұр. Қазір мен келем. А? Қазір келем. Отыр. Мә, мынанда үйім болса, үйдегі бір қасықты сатып, ауылдан монша шолуға болады. Ана жерден өскен кезде тұр, осы сияқты бай кемпір болдым келетші мен де. Өй, Мағрипа. Иә. Мынау саған. Сенің маған көмектескенің үшін. Міне, нан қолыңа тағып жүр. Апаң саған сыйлыққа берді. Қазіргі жастардың ішінде көмектесетін жастар табылмады ғой, адам. Рахмет апа. Мә, бұрын сіз сияқты апам болса деп армандайтынмын ғой менше. Бала күнде апам бар тұғым жоғалып кеткен, сол сіз емес пе? Ой, қойшы, қайдағын айтпай. Ертең сен кел, сағат 8-де гүл суарамыз. Ойбай апа, ровно 7:30-да келем, гүлдеріңіздің барлығы суарылып тұрады ғой, уже шөлі қанып кекіріп тұратын болады барлығы. Ой, онда давай, жақсы, жолың болсын. Жақсы апа, рахмет болды сыйлығыңызға. Жақсы, сау бол. Аха. Білейін қыздар, представляете, қайдағы жоқ сасық Мағрипа үшін жігітмен әлісіп кетті. Мә, осы Мағрипа бәле болды ғой, қай келген соң айтасшы. Сол ғой, бағана еще қыздар әйтеуір шындықты айтып жатыр ғой. Саған стол жасап, подарка береміз дегенбіз. Я, я, деді, өтірік қашып кетті. Енді қазір дайын столға келмекші. О, боже, как же без этого? Келді ғой, деймін, мен есік ашайын. Арымлар, ішіп атсыңдар ма не маған айтпай? Мә, ше, отырып ал. Қалайсыңдар қыздар, мені сағындыңдар ма вообще? Ренжімеңдерші, мен жолда кішкене шыдай алмай кеттім да, ішіп қойдым кішкене, басып қалдым. Маха, жаным, туған күніңе мынау гүл саған. Вау, қыздар. Рахмет. Мынау енді бүгінгі туған күніңді анандай қылып дүркіретіп вау деп өткізе алмасақ та, Анелдің, Айгерімнің менің атымнан саған сыйлық күміс білезік. Қыздар. Рахмет, қандай әдемі мынау. Иә. Жандарым. Подружкалар емес пе біз? Рахмет сіздерге үлкен. Сіздерді қатты жақсы көремін. Мағрипа, сен сияқты подругам бар ма, қуанамын. Мама деңдерші мені, еміңдерші бәрін мені. Анам, ішіңші, мә, ішкім келіп тұр жаңа. Не дагу мұқ.